Қайырлы күн, қымбатты телекөрермен, Атырау арнасында тікелей эфирде жұма күні өздеріңізбен бірге онлайн емхана бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызда қонақта жоғары санатты дәрігер, педиатр, нөмір 5-ші қалалық емхананың дәрігері Клара Сиғуатқызы Омарова. Қош келдіңіз, Клара Сиғуатқызы. Қымбатты телекөрермен, бүгінгі тақырыбымыз балалар саулығы басты назарда. Егер көрермендерімізге айта кетсек, балаларға қатысты сауалдарыңыз болса, шағымдарыңыз болса, тікелей эфирге хабарласыңыздар. 45-87-75 немесе WhatsApp нөмірі 8701-420-9002 нөміріне хабарласыңыздар. Клара Сиғуатқызы, тақырыбымыз балалар саулығы басты назарда. Біз білеміз, атана, қоғам, бүкіл мемлекет балалар саулығын қорғауда басты міндет қылу керек. Және де ол балалардың саулығы мықты болса, ұлт болашағының жарқын болатынның кепілі. Сондықтан бүгінгі сауалдарымыз біздің қыз-қыз айлары жақындады. Осы бағытта жұқпалы аурулар көбейетін сөзсіз тағы бір қауіп бар. Коронавирус балаларға жұғуы мүмкін. Міне осы тақырыптарды тереңірек талқылау үшін сізді студияға арнайы шақырттық. Ұсынысымызды қабыл алғаныңызға үлкен рахмет. Бірінші сауал, балалар арасында қазіргі маусымға байланысты ең жиі таралатын аурулар. Қандай? Және алдын алу үшін ем шараларын қалай дұрыс ұйымдастыру керек? Алғашқы сауал. Рахмет сізге шақырғаныңыз. Сізге рахмет. Сұрағыңызға. Енді қойған сұрағыңыз өте дұрыс. Қазіргі осы шақта көп аурулар біріне бір қосылып кетеді күз айында, көктем айында. Себебі осы уақытта иммунитет өзгереді. Сондықтан кейбір аурулар біріне бірі ұқсас. Оны айыру үшін врачқа келу керек, дәрігерге қаралу керек. Ең бірінші біздің қазақтарымыздың кішкене қателігі, 2-3 күн жөтелді, 1-2 күн мұрнынан ақты деп жүре береді. Ол күн санап осложнение беру мүмкін. Сондықтан сол бір күннен бастап баланың тәрбиесіне ең бір суықта, жаңа суық тигенде керек нәрсе ол баланың тәрбиесімен режимі. Егерде жаңағы баланың режимі дұрыс болса, жеп отырған тамағының құрамы дұрыс болса, ол бала жаңағы келген аурулардың бәрін жеңіп шығады. Сондықтан біздер жаңағы баланың тәрбиесіне қазіргі уақытта үйде отырғызып қойғанның себебі де солай. Себебі балалар қанша дегенмен дұрыс түсінік ала алмайды. Сондықтан оны атана қарау керек. Себебі үкімет балабақша, мысалы мұғалім, оны бір бала емес, бірнеше бала қарайды ғой. Сондықтан бір бала тасада қалып қою мүмкін. Сондықтан сол баланың тәртібімен режимін атана қабылдау керек. Сондықтан қазіргі мезгілде үйде отырғызып отырғанымызға рахмет айту керек. Оған ренжімеу керек. Сол мүмкіндікті пайдаланып, баланың иммунитетін көтеру керек. Иә, сол мүмкіндікті көтеріп, иммунитетін көтеру керек. Иммунитет екі түрлі болады. Табиғи, сосын искусственный дейді. Жасанды түрі. Енді табиғи түрін жаңағы тамақ, тәртіп, сосын көңіл күй. Көңіл күйіңіз дұрыс болмаса, иммунитетіңізде түсіп кетеді. Сондықтан баланы үйде жүргенде жаңағы осы қазір осындай болып жатыр ғой деп бір қатты көңіл күйін бұзуға болмайды, уайымға салынуға болмайды. Екіншіден жаңағы қазіргі заманда, мысалы, уақыттарда көктемде келетін жеміс жидек. Қазір күзде овоштар, марков, жаңа картоптың өзінде де көп витаминдер бар, дәрумендер бар.
Сондықтан ол жаңағы ауырып қалған кезде сыра жылдамдатып аптекаға жүгірмей, врачпен келісіп, жаңағы баланың күн тәртібін дұрыстау керек. Содан кейінгі осы... Қазір нақтылай кетейші, күн тәртібі деген ол... Күн тәртібі деген уақытмен ұйықтау. Ұйықтау, уақытмен тамақ шу. Мысалы, сұрамай атыр деп бермей қалмау. Сосын оны түрлі-түрлі қылу. Күнде-күнде, мысалы, вермешел, күнде-күнде күріш бере бермей, жаңағы тамағын түрлендіру. Сол жаңағы овыштардың ішінде қандай витаминдер бар, мысалы, Д бар, Е бар, А бар, мысалы, витамин С деп айтамыз, аскорбиновая кислота. Оның көлемі көптеу. Сондықтан ол жаңағы тамақтың ішінде көптеу болғанын тексеріп отыру керек. Ол үшін жаңағы дәрігерге келіп, консультация алып отыру керек. Мына балаға неше грамм керек, мына балаға, төрттегі балаға неше грамм керек, ондағы балаға неше грамм керек. Сосын иммунитетті көтеру үшін дене шынықтыру. Дене шынықтыруды балдар мойындамайды. Сондықтан өзіңде жаңа бірге жүгіруің керек. Бірге жаңа велосипед теуің керек. Бірге жаңа гимнастикаларын жасауыңыз керек. Сон сияқты жаңағы сабақ оқығанда да бірге сурет салып. Жаңағы ол қалай. Үйдің жұмысын тамақ пісіріп отырғандарда қыз балдарға болсын, ұл балдарға болсын, оның ешқандай сөгеттігі жоқ. Мынау былай жасалады, мынау былай жасалады десең, олар көмектеседі. Көмектескен жағдайда мына көңіл күйі басқаша болады. Уже жаңағы басқа ойлағаны, ойлары басқа жаққа ауады. Сондықтан қазіргі кезде, мысалы, психология көмек дейміз ғой, осының бәрі психология көмек. Қазір жаңа дұрыс айттыңыз, психологиялық көңіл күйге байланысты деп баланың иммунитеті. Қазір сабақ басталды, онлайн оқыту, қашықтан оқыту деген оқу процесіне шамалы өзгерістер енуде. Осы мәселеге келгенде де балалар кішкене абдырап қалды. Бұрын енді мектепке барып, ұстаздың алдында көзбе-көз достарымен қауышып, жарқын көңіл күймен сабақта отыратын еді. Қазір үйде томаға тұйық компьютердің алдында немесе смартфонның алдында отыру керек. Және де ата-аналардың да күйзеліске түскенін білеміз. Не, осы жағдайдан уақытша тығырықтан қалай шығу керек? Жаңа кішкене шетінен айтып кеттім. Сол жаңа тұрққа тірелмес үшін, осы біз ауруда отырмыз ғой, осындай қазір карантин ғой деп ойламан үшін, жаңағы сол отырғанды пайдалану керек. Отырған, мысалы, қыз балдар тоқу үйретсең, жаңағы икемі келетін балдарға сурет салдырсаң, жарысып сурет саратын, бір жағынан жаңағы бұл онлайнның бір жақсысы, бәрі көрсетіп жатыр ғой, сол көрсеткенмен бірге салып, бірге жүріп, жаңа былай салу керек, былай салу керек. Солардың бәрін жаңағы тек қана мультик көрмей, тек қана жаман жаңағы ойындар көрмей, соларға включайт етіп, мен мынаны салып көршеш, мынаны айтып көршеш, мен мынау былай екен ғой. Жоқ, егер де жаңағы ауру жағдайында әңгіме болып қалса, неге отырым мен дегенде, бұның бәрі өтетін шақ. Даже ертең ауырып қалған күнде де біздер жазыламыз. Ол сен бәлен аурумен ауырдың ғой, орзымен ауырдың, орвимен ауырдың, бәрінен жазылып шықтың ғой. Бұл да сондай ауру. Тек жаңағы тез жығу жолы жылдамырақ, сондықтан отырмыз. Ертең бұның бәрі кетеді деп жаңағы үйде болса да, біздің мысалы спортсмендеріміз үйде отырса да жаңағы үйдегі дене шынықтыруын жасап жатыр ғой. Сол дене шынықтыруларды үйде семьямен жасау керек. Сол өлеңін айту керек. Мысалға жаңағы коронавирустың бір жаңағы емінің бір түрі қатты сөйлеу, қатты өлең айту дейді. Ондай да бар. Сондықтан бала, кейбір бала өлең айту жақсы көреді. Бәрі қормен мысалы үйде айту керек. Кейбір бала жүгіруді жақсы көреді, сол баламен бірге жүгіру керек. Себебі бұл сенің өмірің ғой. Ата-ана деген осы бала үшін өмір сүреді.
Мен солай ойлайым, и және осы кітапта жазылған. Рахмет. Біз қымбатты телекөрермен тікелей эфирдеміз. Сауалдарыңыз болса, дәрігерден алатын кеңестеріңіз болса, хабарласыңыздар. Сонда біз арнайы видео бейне сұрақтар дайындағанбыз. Қазір сол бейне сұраққа кезек берейік. Сосын сіз жауап бересіз. Саламатсыздар ма, онлайн емхана бағдарламасы. Сізге қоятын сауалым бар еді. Осы сәбилердің желке тұсында шаш шықпайды. Осы неліктен екен? Бұл жаңа дәрумен жетіспеушіліктен бе, әлде шалқадан жатып жастыққа көп тигеннен бе? Рахмет сұрағыңызға. Түсінікті ме? Көп жаңа кішкентай сәбилердің мына желке тұсында бөлік болып көрініп тұрады, кәдімгі шаш болмайды. Осы неден? Бұл бір дәрумен жетіспеушіліктен бе, әлде беске көп жатқаннан ба? Басындағы шашы ғой. Басындағы шашының ала болып шығуы, жаңа ала болып, бір жерде бар, бір жерде жоқ. Ол негізінде уже рахиттің белгісі. Оны уже дәрігерін келгенде, ол сол витаминның, Д витаминның жетіспеушілігі. Сондықтан оған қосымша жаңағы терлеуі болады, оған қосымша кішкене шошуы болады, оған қосымша кішкене бала тынымсыздау болады, оған қосымша сүйектердің өзгерісі болады. Сондықтан оны тек мұн жерге шаш шықпайды деп, қазір уже диагноз қойға болмайды. Сондықтан оның бәрі жаңағы комплексіне дейді ғой. Бәрін баланы көріп, баланың жаңа жағдайын қарап, тершілме, жылауық ба, жаңағы шошима, соның бәрінен қарап жаңағы. Ол тез жазылатын ауру рахит деген. Ол бір он шақты күнде орнына келет. Оның тек дұрыс дозасын салу керек. Или жаңағы мен енді көп жыл болды ғой, 40 жыл болды мен істегеніме. Біздер кезімізде баланы бір 10 күнде үйге үйретесін, роддомнан келгенде, сол 10 күннен кейін уже далаға шығарамыз. Оның себебі осы рахиттің алдын алу. Сондай әрбір аурудың өзінің алдын алуы болады. Және де күн ванысын қабылдау болатын еді ғой, иә? Иә, күн ванысы, иә. Ол жаңағы қатты күйіп тұрған мезгілде жатқызбайсың, таңертең 11-ге дейін, кешкі 7-ден кейін. Сол кезде де жаңа ауада витамин D тұрады, ультрафиолеттің әсері. Түсінікті. Енді сізді шақыруымыздың тағы бір себебі, бізге хабарласқан ата-аналардың көбі дерлік, қазір біздің өңірімізде балалар арасында жіті-ішек инфекциясы көбейді деген ақпараттары әлеуметтік желіде айтылды, және де оған біздің дәрігерлеріміз түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Міне осы бағытта жалпы жіті-ішек инфекциясы жаз айларында, көкөніс жеміс-жидектің пісетін уақытында болатын еді, құсу, ішу сияқты. Ал мына күз айларына осы маусымдық кезеңге байланысты ма жіті-ішек инфекциясы? Енді оны бір ауыз сөзбен айтып жеткізу қиын. Ол жіті-ішек жаңағы қолың таза болмағаннан, жаңағы тамағының дұрыс болмағаннан, жаңағы баланың бұрынғы жағдайымен қазір бізде қалай көп қылып алып келет, мысалы қарбыз, қауын, тойғанша жейді. Тағы бір нәрсені алып келет, соны тойғанша жейді. Оның әрбіреуінің мөлшері бар. Әрбіреуінің жағатын, жақпайтыны бар. Сондай мезгілде солар әсер етуі мүмкін. Сонан кейін, қалай, біздер базардан аламыз ғой барлық. Көкөністі де, овощтарды да, фруктыларды да, дұрыс жумағаннан болуы мүмкін. Біздер кейде, мысалы, фильтрден су ішіп жатамыз, бірақ овощымызды, жаңағы фруктымызды басқа сумен жуып жатамыз. Ол неге? Олай болмау керек. Ол ішіңе баратын болғаннан кейін оны да фильтрмен жуу керек.
Сонан кейін... Демек, құбырға фильтр орнатылу. Я фильтр тұрғой, бәр қазір заман жақсы. Фильтр 2001-нің үнде бар. Фильтрден суды шетте, а жаңа овшты, ана овши канал. Мысал, ыстық суға жолға бола ма? Ыстық суға... Суға мысал, кейбір көкөністі, кемшедектің құрама, сырты өзгеру мүмкін. Я, ыстық суға жолға болады. Но ол күйдіретіндей жағдайда болмау керек жылы. Сон қазіргі мезгілде енді көбірек жуу керек, көбірек шайқау керек. Қазір енді кейбір ата-аналар естіп жатырмыз жаңа кірсабымен былай жуу жібереді. Негізі кірсабының пайдасы көп. Бір жағынан шай жібергенде кет қалады. Ал мына мысалы порошокпен жуса, ол 11 рет чайха, 20 рет чайха өзінің химиясын қалдырып кетеді. А вот кірсабын, ол бір шайханғанда кетеді. Сондықтан баланың жаңағы кірін, жуатын нәрселердің бәрін кірсабымен жуған жақсы. Түсінікті. Көрерменімізден тағы бір сауал. Қазір балаларда анемия көп бұрын. Анемия үлкен кісілерге, жүкті әйелдерге тән болатын еді. Қазір 5-тегі балаға анемия қойылды. Бұл неден? Ауадан ба, жеп отырған тамағынан ба дейді? Мен енді балалар дәрігері болғаннан кейін, мен бұлай ойлаймын қазір. Я, анемия көп. Қазір балдар далаға шығып ойнамайды. Бәрі телевизордың алдында, бәрі компьютерде, телефонда, бәрі үйге тығылып алған. Үйге далаға шық десе, жоқ-жоқ-жоқ, телефон. Сондықтан күннің көзін көрмеген балада анемия болады. И тамақты дұрыс ішпесе, ол жаңағы гемоглобин, ол барлық оттегін тасыйтын, бүкіл өмірдің жолын жасайтын нәрсе. Сондықтан жаңа темір керек қой ол үшін. Темір ұстап тұрады гемоглобинді. Сондықтан мен ойлаймын қазіргі балдардың осы анемияға жақындығы үйде отыру, далаға шығып ойнамаудың кесірі. Бұрынғы балдар таңертеңнен кешке дейін далада жүретін еді ғой. Қарнашып келіп, не жедіңдер деп отыратын. Сондықтан қазір далаға шығып, демалуды көбейту керек. Мұна теледидардан, телефоннан айыру керек алаңдатып. Енді мүмкіншілігінше, себебі заманға қарай ғой бәрі. Тағы бір бейне сұрақ бар көрерменімізден, тыңдап көрейік. Сәлеметсіздер ма, кешірістер мен бала дәрігеріне қоятын сұрағым бар деді. Балаңыз кейде жүтеліп қалады, сонда кезде жаңада жүтелдері құрған және қақырық болады. Оны қалай жаратуға болады екен, және де ысқырып жүріп кетіп балдар дейтін, бұл ненің белгісі екен. Тәңір қоятын сұрағым, балаларымыздың мұрындары жиі қанайды. Анаңызды тапсықта, бәрі жақсы деп айтады, бірақ неде болу мүмкін? Осы сұраққа жауап беріп кетсеңіздер. Рахмет сауалыңызға. Үш сұрақ қойылды. Біреуі жаңағы жөтелет. Жөтелдің қай түрін қалай ажыратамыз? Құрғақ жөтел, қақырықты жөтел. Және де, бірін сұраққа жауап берейік. Енді құрғақ жөтел тықылдап, өзі көрініп тұрады, ар жағында іштеме жоқ. Жаңағы влажный жөтел, ол қақырықпен болады. Енді олда жаңағы салқын тегенің жаңағы белгісі ғой. Олар жаңағы күтіммен, дұрыс тамақтанымен, режиммен, күтіммен кетеді. Егер ол дұрыс тапсы жаңағы тамағын уақытында беріп, жылы сүтін беріп, жаңағы кішкене болса да, арқасынан сипап, оның бәрі өте орыны бар нәрсе. Себебі біздер оны ұқот дейміз. Ұқотын кішкене... Бірден дәрі-дәрмекке жүгінбейді. Иә, дәрі-дәрмекке ол бәрі-бір көмектеспейді бірінші 4-5 күнде.
Ал тол дәрі-дәрмек жаңа антибиотик дейміз ғой. Ол тек осложнение бергенде. Бронхит болып кеткенде, астына қарай, жаңа өкпесіне қарай өтіп кеткенде. Ол сол кезде барып, соны өткізіп алмау керек. Сол дәрігердің қарауында болады. Дәрігер 3 күн, 3 күн келіп тұрасы деп айтады ғой. Ол просто сізді көрейін деп отырған жоқ. Ана аурудың қалай қарай, алға қарай, жазылуға қарай кетір ме, әлде ары қарай осложнение беріп жатыр ма? Ана емін дұрыстау үшін. Дұрыс тағайындау үшін. Дұрыс тағайындау үшін. Ал екінші сұрақ болды жаңа, мұрын жиі қайнайды балаларда. Анализ сынамалар тапсырған, бәрі дұрыс деп айтылады. Неден болуы мүмкін? Мұрын жиі қайнауда түрлі-түрлі болады. Біріншіден балдар мұрын шұқи береді ғой. Соның кесірінен мүмкін бір жерін жарағылып қойған шығар. Сол жер тағы шиді ғой, тағы. Енді екіншіден ол баста давление болады. Содан болуы мүмкін. Көрдіңіз бе? Үшіншіден ол жаңағы оқо горлонос врач бар ғой бізде лор. Соған көрсетуіміз керек. Ал бірден мұнадан болады деп айту мүмкін емес. Көп. Қан тамырлары жарылуы мүмкін бе мұрындағы? Қан тамыры болғанда бер жағындағы кішкентай дарын жар жібереді ғой. Кішкентай сосудтар. Түсінікті. Тағы бір сауал. Балам 4-те тек сүт ішеді. Қалай тәбетін ашуға болады? Енді баланың тәбеті деген ол шынымен де өте қиын. Алдап, сулап, барлық тамақты қасықтың ұшымен дәмін беру керек. Ол бұрын ішпей отырған тамағын, ой, мамам, мынау жақсы екен, тәп-тәтті екен ғой деп ішіп кетуі мүмкін. Сондықтан ойынға айналдырып, мынаны бүйтіп жіберші, мынаны сүйтіп жіберші, мынаны бүйтіп, иә болса жаңа араластырып жіберіп, ол тек қана сүтті ішеді екен деп, сонымен бір ыңғайлы тамақтандыра беруге болмайды. Ол жаңа анемия деген сол жерден шығады. Көрдіңіз бе? Сондықтан қалай болғанда да жаңағы сразу бірден тек жаңағы үлкен қасықпен бермей, кішкене-кішкене, содан кейін ойынға айналдырып, сен жедің ғой міне, тәтті ме екен, сен мені мына бүгін кеше жедің ғой. Бүгін бір ойынды ойлап, мысалы, әдемі саяққа қойып. Иә, әдемі саяққа қойып, или түрін өзгертіп, или жаңағы формаларын өзгертіп, дәмін өзгертіп, бірде жаңа қант қосып, бірде дұзын қосып, бірде қайсын ұнатады, қайсын ұнатпайды, ол өте білікті ата-аналар керек ол жерге. Білікті болғанда енді балаң үшін оны істейсің. Жайлап-жайлап бір қасықтың ұшымен басталады. Барлық тамақтың бәрі қасықтың ұшымен басталады. Егер жаңағы көп беріп, балаңды шошытып алсаң, ол өмір бойы алмайды ол тамақты. Бір ата-анада түсінік бар, егер бала тамақ ішкісі келмесе, тәбеті болмаса, оны зорлап тамақтандырудың қажеті жоқ. Ол өзі қарны ашқанда өзі сұрап жейді деген. Ол дұрыс емес. Ол дұрыс емес. Себебі уақыты бар. Бала мынандай жаста 4 мезгіл ішеді. Мынандай жаста 5 мезгіл ішеді. Мынандай жасқа келгенде уже 3 мезгіл ішеді. Сол 3 мезгіл, 4 мезгіл, 5 мезгіл тамағын бір қасықта болса уақытымен беру керек. Уақытымен бергеннен кейін адамның ағзасы соған үйренеді. Уже өзі келетін болады. Мама сағат 2 болды ғой, мен әбет ішім керек. Мама сағат 10 болды ғой, мен сок ішім керек. Ол жаңағы өзі келіп сұрайды деген дұрыс емес. Ол дәр үлкен кісіде, мысалы, әбетіңді ұмытып кетсең, жүре бересің ғой. Солай болады. Себебі адамның ағзасында, жаңағы асқазанында сөл өзінің 11-де, мысалы, бөлінеді. Сосын ол 5-те бөлінеді. Сол мезгілде адамға ол белгі береді, бірақ оны бала білмейді ғой. Мен қарным ашып тұр екен деп. Ол ойынға алаңдап кетеді. Шынын айтқанда,
бала туалетке барып адамды кетеді, ойнаса. Вот сондықтан бәрін ойынға айналдыру керек. Түсінікті. Тағы бір сауал. Қымбатты дәрігер ханым, өте жақсы бағдарлама болып жатыр. Осы балаға суды қалай жиі көп беру керек? Мысалы, менің балам суды көп сұрайды. Біз ол судан шектемейміз. Және шайды, шырынды қалай дұрыс беру керек? Енді адамның ағзасы 80% судан тұрады деп айтады ғой. Ол жазылған солай. Сондықтан біз оны өзгерте алмаймыз. Суды ішетін кез тамақтан бұрын, тамақтан соң. Ғалымдар айтады, адам суы ішу үшін жеген тамағына байланысты. Жаңағы қою тамақты көп жесең, оны араластырып, айдауын керек. Сондықтан, сіз, мысалы, 1 килограмм күніне жесеңіз, значит, 1 литр су ішуіңіз керек. А мен 2 килограмм ішсем, сол 2 килограммның шамасында осылай ішуім керек деп айтылады. Сұйық негізінде жақсы, бірақ бала суды көп ішсе, жаңа асқазан толып кететте, тамаққа орын қалмай қалады. Сондықтан баланың жаңа сұйық ішуін қадағалау керек. Қадағалап, осы көп ішіп кеттау деген кезде зерттеу керек. Шай ішуге байланысты жаңа сауал болды. Жалпы бір дәрігерлер айтады, 3 жасқа дейін балаға шайды мүлдем бермеу керек. Енді шай 3 жастан кейін берілетін себебі жаңағы шайдың құрамында гемоглобинді ыдырат жіберетін нәрсе бар. Сондықтан 3 жастан кейін береміз. Яғни ағзадағы дәруменді шайып жіберу мүмкін, шайып жіберу мүмкін, иә. Түсінікті. Шырынды деді, енді шырынның табиғи түрін қолдана беру керек. Я өзің бөліп берсең, жаңағы үйден жасап берсең, оны жаңағы екінші завтырак, жаңағы полдник дейді, сол мезгілдерде беруіңе болады. Ал мысалы дайын өнімдер, дайын пакеттегі шырындар, енді олардың ішінде шынын айтсам ештеме жоқ. Қант пен су. Енді ал осы натуральный деп, жаңа осы табиғи деп жазғанның өзінде де шамалы. Қош істендіргіш, дәмін кетіруші. Қосып жаңағы парашок қыл жасақ қояды ғой, соны суға қошы береді. Сондықтан ол пакеттегілердің табиғи деп айталмайын. Түсінікті. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирдеміз. Сауалдарыңыз болса, WhatsApp нөміріне жолдаңыздар. 8701-420-902 нөміріне. Және де тікелей эфирге дәрігерден тікелей онлайн кеңес алғыңыз келсе, 45-87-75 телефонына хабарласыңыздар. Сондай-ақ бейне сұрақтар болады. Қазір оны бағдарламаның барысында тыңдаймыз. Бағдарламамыз жалғастырамыз. Саламатсыздар ма? Балам жаста 2 ай, тек құйрығымен жорғалайды, аяғын басып тұра алмайды. Шалқасынан жатса, өздігінен орнынан тұрып отыра алмайды. Жетектесек, 1-2 қадамнан артық жүрмейді. Не істеуге болады? Бір жаста және 2 ай. Бір жаста 2 ай болса, бала жағалап жүру керек. Аяғын басып тұра алмайды дейді. Аяғын басып тұра алмайтын жағдайда онда невропатологқа көрсету керек. Бір енді әуелі педиатрға барады, содан кейін невропатологқа жолдамалады. Оның түрлі-түрлі нелері бар, причиналар бар ғой. Бірақ енді алыстан баланы көрмей айта салу қиын, бірақ норма емес. Норма емес, е? Норма емес.
Мысалы, бір балалар толық болып, өзінің салмағын көтер алмауы мүмкін. Бұған қарамайды, оған қарамайды. Дәрігерге? Дәрігерге көріну керек, невропатолог. Көріну керек, түсінікті. Тағы бір сауалдар түсуде, жаңа қайталанған сауалдар болды. Қазіргі сол жетішекке байланысты мынадай сауал түсті. Баламның іші ауырып жүр, ішкен тамағын бәрін шығарып тастайды. Неден болу мүмкін? Міне осы сауал соңғы осы бір апта, екі аптада біздің бағдарламамызға көп түсті. Енді бұның причиналары көп. Сондықтан ең бірінші жаңағы анализдер тапсыру керек. Анализсіз, қорытындысыз, міні мұна бала мұнандай мен ауырат деп айту қиын. Енді ол диагноздар түрлі-түрлі ғой. Біреулерді мысалы осылай қарап отырып қоюға болады. Ал жаңағы ішкі ағзаның ауруларын анализсіз қою қиын. Қазір бейне сұрақ бар, бейне сұрақты тыңдап көрейік, көрерменіміз. Қандай сұрақ мазалайды екен? Қайырлы күн, сұрағым бар еді сіздерге. 3 жастағы ұлым бар, әлі күнге дейін сөйлемейді. Тек мама, бер, папа дейтін сөздерді ғана айтады. Толықтай сөйлем құрап сөйлей алмайды. Сол сұраққа жауап берсеңіздер. Рахмет. Сізге де рахмет. 3 жаста, иә? Иә, 3 жаста. Негізі 3 жаста кәдімгі сөйлеп, ойын толыққанда жеткізуге болады. Соңғы кезде мен осы бұрынғы кезде балдар 1 жастан кейін уже 15 сөз айтатын еді. Бұрынғы біз істеген кездерде. Қазіргі кезде балдардың тілі кеш шығып жүр. Оны да мен жаңағы мына телефонмен байланыстырам. Үндемей-түндемей қарап отырады. Сондықтан кейбір жаңағы ғалымдар, біздер енді общий врачпыз ғой, ғалымдар зерттеулерін кезінде бұл бір-бірімен сөйлесудің аздығынан деп. Сондықтан мен ойлайым, осы бала бала бақшаға барса сөйлеп кететін сияқты. Енді 3-4 аралығында жаңағыдай әбден сөйлемей жаңағы, бірақ естісе, сөздерді айтса, жаңағы бұл анаға жаңағы баласы естиме, естімейме соны байқау керек. Естімейтін бала сөйлеп білмейді. Ана сөзді үйренеді ғой. Иә. Сондықтан сосын қарым-қатынас, аз бала тоже сөйлей алмайды. Ол баламен сөйлесу керек. Сондықтан жаңағы бала бақшаға бер дейтініміз сол. Бала бақшаға берсе, 1-2 демалысының уақытында сөйлеп кетуі мүмкін. Сосын логопед деген өздерде дәрігер бар. Ол кісіге қарату керек, қай жерінде қандай өзгерістер бар. Бұл жүйке жүйесімен байланысы бола ма? Жүйке мен де невропатолог мен де ақылдасу керек. Тағы бір мәселені айта кетуге болады. Осы жерде ата-ана баласымен сөйлескенде бір толыққанды тұлғамен сөйлесіп отырым деген қарым-қатынас орнамайтын секілді. Мысалы, қысқаша түрде, мысалы, мияу келеді, афаф деп үрді, деп жаңаға затты, немесе жануарды өзінің атауымен атап, оның іс-қимылын толық айтпауынан деп қарастыруымызға боламаз. Сөзді қысқа айтып. Енді жаңағы менің айтқаным қарым-қатынас, бір-бірімен сөйлесу. Осы жайында. Себебі сіз баламен дұрыс сөйлеспесеңіз, ол сөзді қайдан үйренеді. Екіншіден ол бала бақшаға бармаса, бала бақшамен барса, олар бірімен бірі сөйлесіп, бірімен бірі айтып, өз үйреніп кетеді. Сосын жаңағы педагог бар ғой. Ол да жаңағы көреді мына баланың осындай екен, ол да сөйлесіп. Сондықтан ол жаңағы сөйлесіп қатса дейді ғой. Мияу жаңа, ғабап деген сөздер айтуға болмайды. Ал бір ата-аналар, ата-жесі бар, оның ішінде баланың сөйлемеуін еркелік деп қабылдайды.
еркелікте болуы мүмкін, бірақ баланың жаңа, сіз айтқандай, еркелет басқа сөздер айтып атса, сол сөзбен сөйлейді ғой бала сақауланып. Сондықтан ол баламенде үлкен кісіше сөйлесу керек. Үлкен кісіше. Себебі ол алда азамат болатын адам ол. Ол бала, бала үлкен, баладан үлкен өсет. Сондықтан баланың барлық еркелік, барлық жаңағы дұрс емес сөздерін дұрыстап жіберу керек басынан бастап. Енді жаңа сіз айттыңыз, 43 жылға жоқ еңбек өтіліңіз бар, я қазір зейнеткерсіз дегенмен де сол көп жылдық тәжірибеңізбен бөлісу үшін қазір 5-ші қалалық емханада жұмыс істейсіз. Енді сол көп жылғы еңбегіңізбен салыстырасыз, салыстырып қараңызшы, мысалы жаңа бір мәселені айттыңыз, балалар қазір көп сөйлемейді деп. Сондай-ақ ата-аналар мен балалар арасында қандай аурулар жиілеп баратыны қазіргі заманға байланысты, қазіргі сұранысқа жеткілікке байланысты. Мысалы, бір дәрігерлеріміз, көп жылдық тәжірибесі бар, үлкен дәрігерлеріміз, мысалы, бұрын мынандай ауру жоқ болатын еді, қазір көбейіп кетті деген мәселені алға тартады. Сіздің өз зерттеулеріңіз бар ма? Мен енді зерттеуім бойынша көріп отырған көріністен, қазір кезде мен школда жүрім, ол мектепте, балдардың көру қабілеті төмендеді. Мен мынандай жаңа профосмотр кезінде қарағанда 50%-ке дейтін бала дұрыс көрмейді. Ол қиын нәрсе. Енді жаңағы айтқан анемия да көбейіп кетті. Екінің бір анемия. Сондай жағдайлар сосын жаңағы мына тілдің кеш шығуы. Осының бәрін мен енді осы қазіргі технологияға байланыстырам. Сосын далаға шықпайды деп соларға нетем. Түсінікті. Көрерменіміздің тағы бір сауалын тыңдап көрейік. Бейне сұрақ бар екен. Сұрағын көрейік. Қандай сұрақ мазалайды екен бұл ата-ананы? Жауап берді. Сәлеметсіздер ме? Атырау телеарнасының ұжымы. Менің дәрігерге қояр сұрағым. Бұл қазір балалар арасында іш қату өте көп. Тамақтану режимінің бұзылуынан ба? Әлде ол тағам құрамының сапасыздығынан ба? Бұл қалай қалыпты жағдайға келтіруге болады? Мысал үшін қазір бала үлкендерге қиналып барады. Бұл үлкен дәретті, мысалы, қалыпты күн сайын бару үшін біз не істеуіміз керек? Енді бұл сұрақтың жауабы жаңа мен айтқандай өте қиын. Себебі ата-анаға сұрақ қойым керек. Ол неше мезгіл тамақ ішеді? И оның ішінде қанша сұйықтық бар? Қанша жаңа углевод дейміз, қанша май дейміз, қанша белок дейміз, солардың бәрі бір-біріне жаңа соотношениесі келу керек, мысалы, бірде бір төрт болып. Сондықтан ол жаңағы айтқандай, содан кейін жаңағы сұйықтың мөлшері аз болмау керек. Жаңа мен айттым, қою тамақ қанша болса, сонша араластырып, шекке кету керек. Ата-ананың өзі де біліп отырған секілді, тамақтану режимінің бұзылғанда, немесе тамақ сапасының. Сондықтан жаңағы овоштар, фруктылар құрамында болу керек, кілең нан болмау керек, көрдіңіз бе? Содан кейін болмау керек. Содан кейін жаңа отырып қалған тоже болмайды. Ол дене қимылымен кетеді ғой. Отырып қалса, ол бір жерде тұрады. Сондықтан барлығы маңызды. Қозғалысы, жаңағы сұйықтығы, тағамының құрамы бәрін өз біліп отыр. Сондықтан өзінің дәрігермен барып, ақылдасып, дұрыстап баланың жаңа күн тәртібін дұрыстау керек. Бұл да көңіл күйге байланысты ғой, көңіл күйге негізінде бәрі байланысты. Көңіл күйің болмаса, сен тамақты дұрыс шайнамайсың, шайнағанды дұрыс шайнап жұту керек.
он бір шайнағының өзі 45 речайнау керек. А бала оны шала шарп шайнайды да жұт жөрет, сумен айдап жөрет. Осының бәрін қарау керек. Осының бәрі тұрып қалады. Енді қазір көп атананы мазалап отырған бірден бір сұрақ. Коронавирустың екінші толқыны келуі мүмкін. Болжамдар бар. Енді осы ауру, осы вирус балаларға жұқпай ма? Балаларға қауіп төнбей ме деген сауал көп атананы мазалайды. Сіз осыған дәрігер ретінде не айтасыз? Енді коронавирус деген ол біздің бәрі өзімізге байланысты. Егер балаңызды жаңағы тойға, садақаға, сүйрелеп, апарып, көптің ішіне апарсаңыз, балаңызға жұғады. Ол бала, мұны бала екен деп кетіп қалмайды ғой вирус. Бірақ балалар оңай өтіп кетеді. Жеңіл өткізеді. Жеңіл өткізеді. Сондықтан қазір школ жаңа мектепті бала бақшаны ашпай отырғаны сол. Қазір мектепте көп бала бар, соның бәрі бізге аппаратта таратып жібереді. Сондықтан біздің жаңағы эпидситуациямыз жаман болып кетеді. Сондықтан бала ауырат, баладан кетпейді ол. Бірақ жеңіл түрімен ауырат. Енді баланы жаңағы ауырып қалғанда сол жаңағы грипп сияқты, орызы сияқты, орви сияқты болады. Сондықтан оны ананы, мынаны беріп, жаңағы өздерінің бұрынғы беретін дәрілерін беріп емдеу керек емес. Әгөлі анықтау керек. Бір 4-5 күн анықтау керек. Бұл жаңағы салқын тигеннен бе? Әлде коронавирус ба? Коронавирус. Иә. Сондықтан жұқпайтын адам жоқ. Просто балдар таратушы. Түсінікті. Сәлеметсіз бе? Дейді бір көрерменіміз, бір компанияның атауын жазған екен. Біз бірақ оны эфирде атай алмаймыз. Дегенмен де компаниялардың, желілік компаниялардың балаларға арналған дәрумендерін беруге бола ма? Жалпы қандай витаминдер берген дұрыс? Қазір желілік компаниялардың неше түрлі биологиялық белсенді қоспалары, дәрумендері өте көп. Және де олардың жарнамасы айқайлап тұр. Қазір коронавирустан қорғайды, иммунитетті көтереді, сол вирус аурудан алдын алады деген. Осы жарнамаға алданып демей-ақ қояйық, енді сүйеніп дәрумендерді қабылдап, оның бағасы да арзан емес. Сол дәрумендерді қабылдап, балаларға береді. Осы қаншалықты дұрыс? Негізінде қазір қолдан қолға сатылып отыр ғой. Мына компанияның күшті-күшті деп. Бірақ олардың сертификаттары, ол қай жерден шыққан, ол сол жерден алып отыр ма? Егер де соған мысалы, бүгін алдың, жазылдың, ертең барып сол жерден алғанда дәл сол ма? Себебі қазір аптекадағы дәрілердің өзі дұрыс емес болып жатыр. Ал ол даладан ақша тапқысы келіп жатырған адам, ол қайдан шығып атыр, оны ешкім білмейді. Сондықтан ол аптекадан алған дұрыс. Себебі сол жаңағы компаниялар, кейбір, мысалы, мен 97 жылдан бастап осы компаниялар жайлап кірді ғой. Сол кездегі жаңа кейбір атын жаттап қалдым, солардың дәрумендері қазір аптекада бар. Мысалы, сол үшін медицинада ол зерттеліп, зерттеліп келіп түсет. Сондықтан ол ана жерден барып ала қойғанда ол зерттелген бе, зерттелмеген бе, сертификатталған ба, сертификатталмаған ба, мына Д витамин, Е витамин, С витамин оның ішінде бар ма, жоқ па, белгісіз ғой. Сондықтан ол компаниялардан барып алу қиын. Оған әуес болмау керек. Түсінікті. Енді балық майы бар,
омега 3 деген бар, D3 дәрумендерінің түрі қаз көбейді. Соның қайсын қазіргі мезгілге байланысты қабылдау керек? Аптекадан. Дәріханадан алып береген? Дәріханадан. Тағы бір сауал бар екен, қымбатты бағдарлама А қазір. Қымбатты Клара апай дейді, сізді көргенімізге қуаныштымыз. Бірнеше жыл біздің дәрігеріміз болды, балаларымыз қазір өсіп жетілді, көп рахмет сізге деген тілектерін айтып жатқан көрерменіміз бар. Бағдарламамыз қорытындылайық. Сауалдардың көбі дерлік қайталанған, жаңа айтылған сауалдар екен. Дегенмен де бұл бағдарлама әлеуметтік желіде көрсетіледі, және де кешке қайталауы бар, сондықтан біздің көрермендеріміз қарап алады деген сенімдеміз. Енді қорытынды ретінде сіздің тілегіңіз, кеңесіңіз, сосын хабарымызды аяқтайық. Енді менің тілегім қазіргі кішкене қиындау кезде дәрігерлердің айтқанын, санвирачтардың айтқанын, үкіметтің айтып отырған ережелер бұл бұрыннан да бар. Негізі грипте, салқын тию, орзы, орвы, бұл бұрыннан да бар. Бірақ біз оны қолданып келген жоқпыз. Мысалға, білетін адамдар, дәрігерлер үйде ауырып қалса, бір өзіңнің жанұяңның мүшесіне маска кигізіп қоятынбыз. Сондықтан өзіміз солай ауырып қалсақ, балдарға жұқтырмай деп кигізіп қоятынбыз. Сондықтан қазіргі кезде кішкене шыдайық. Осы жаңағы қол жуу деген бұрыннан да бар. Солай емес пе? Қол жудың ба, қол жудың ба, осылай айтатынбыз. Сондықтан қол жуу, маска кию, қашықтық сақтау деген бізге енді бұл өміріміздегі ереже болады. Себебі бұл вирус келді, бұл енді кетпейді. Әргімнің организмінде жүреді. Олар кейде жаңағы активный күйінде, кейде пассивный күйінде. Активный кезінде жаңағы бірне-бір беріп жұқтырады. Егер біздер жаңағы осылардың бәрін дұрыс ұстасақ, айналамыз көршілеріміздің бәрінде бар ғой. Қазір бәрінде көбейіп кәтір. Турцияда, Германияда, Европаның барлық елдерінің бәрінде көбейіп кәтір. Енді сол елге біздің кеткен адамдарымыз бар. Солар енді қайтып келеді, біздерге жұқтыруы мүмкін. Сондықтан біз өзімізді сақтайық, осы ережелерді дұрыстап ұстайық. Дәрігерлер, біздер сіздерге жамандық ойламаймыз. Тек қана жақсылық. Біздің міндетіміз, біздің осыны айтып, жеткіз алмағанымызға бізде ренжейміз. Осыны көріп отырғанда, біз кәдімгідей шаршаймыз. Сондықтан сіздерді осы жаңа қолдарыңызды жуып, маскілеріңізді киіп, бір-бірінен арақашықтарыңызды сақтап, көңілді өлеңімізді айтып жүрейік. Рахмет сізге. Сізге де сәттілік тілейміз. Қымбатты телекөрермен, осымен бағдарламамыз аяқталды. Келесі аптада қайта жүздесеміз. Аман болыңыздар, денсаулықтарыңызды күтіп жүріңіздер.